Таразда тұңғыш президент күніне орай жылдық қуаты 36 мың тонналық жем шығаратын зауыт іске қосылды. Өндіріс орны индустриалды-инновациялық даму бағдарламасы аясында жүзеге асырылып отыр. Мал азығын дайындайтын кешен толықтай автоматтандырылған. Заманауи кәсіпорын германиялық технологиямен жұмыс істейді. Жем шығаратын кешен индустрияландыру картасына енген. Жоба құны 1 миллиард теңгеден асады. Мұнда мал азығының 15 түрі шығарылады. Тәулігіне 480 тонна өнім дайындауға қауқарлы. Отандық тауарға шетелдік шаруалар қызығушылық танытып отыр. Қазір өзбек, қырғыз, әзербайжан елдерімен келісім шарт жасалған. 30-20 пайыз экспортқа шығады. Қалған өнімдер осы, одан да көп 40-50 пайыз экспортқа шығуы мүмкін. Сұраныстар отқандар бар экспортқа. Афганистаннан келіп отыр кісілер, Ираннан келіп отыр кісілер. Кәсіпорында 36 жаңа жұмыс орны ашылып отыр. Келер жылы жанынан құны 1 миллиард 200 миллион теңге болатын сұйық май шығаратын зауыт салу жоспарда. 2022-2025 жылғалай Жамбыл облысы индустриальный аграрныйға ауысатын шығармыз. Себебі бірінші 5 жылдықтың өзінде 43 жоба 159 миллиард теңгеге жұмсалып, 7,5 мың адамға жаңа жұмыс ашылды. Екінші 5 жылдықтың өзінде қазір айтып отырмын, 575 миллиардқа 34 жоба қосылады деп отырмыз. Осылардың бәрі іске қосылса, Жамбыл облысының экономикасы өсу өркендеуінің жағдайы мол болады деп отырмыз. Жалпы облыста жыл соңына дейін 18 миллиард теңгеге 10 жоба жүзеге асырылмақ. Жоспар жүзеге асса, 1500 адам жаңа жұмыс орындарымен қамтамасыз етіледі. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Тараз, Хабар 24.